Басқа да ақпараттар, тамыз айында сол жағалаудағы Сырдария өзенінің қорғаныс бөгетін бойлай орналасқан магистральды көше құрылысы аяқталып, оны халық игілігіне беру жоспарлануда. Өңірлік даму бағдарламасы арқылы 1 миллиард 774 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Бұл өздеріңізге белгілі мына Қызылорда қаласындағы Сырана ескерткішінің қасындағы өтетін оң жағалаудағы көше тасбөгетке қарай. Осыған қазір қалып тұрған 264 миллион теңге ақшасы бөлінді, биыл бұл толық пайдалануға беріледі. Одан кейінгі екі бағдарлама арқылы 1 миллиард 500 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініп отыр. Ол сол жағалаудағы Эдельвейс саяжайы арқылы президентский парктің алдындағы тұрған светофордан шығатын жол. Бұл жолда биыл Құдай қаласа өзінің шешімін тауып пайдалануға толығынан беріледі. Октябрь, ноябрь айларына дейін бұл жолдар толығынан бітетін болады. Ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы 2 миллиард 604 миллион теңге қаржы бөлінді. Ол өз кезегінде біздің елді мекендердің ішкі көшелерін қаржыландыру бағдарламасы. Бұл бағдарлама біздің басқарма арқылы қаржыландырылғанмен бұл бағдарламаның негізгі қаржыландыру ұлттық экономика министрлігі. Сонымен өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында Қызылорда қаласының сол жағалау бөлігін дамыту мақсатында 3 жоба жүзеге асырылуда. Олар Қызылорда қаласындағы Сұлтан Бейбарыс көшесінен Қызылжарма каналына дейінгі магистралды көше құрылысы, екіншісі Сырдария өзенінің қорғаныс бөгетін бойлай салынатын Сұлтан Бейбарыс көпіріне дейінгі магистралды көше, келесі Эдельвейс саяжай ауданының сол жағалау бөлігіндегі магистралды көше құрылысы. Қазіргі кезде басқармадан жүзеге асырылып жатқан жаңа жобалар да бар. Облыс және аудан тұрғындары үшін өте ең үлкен маңызды жобалар болып табылатын ол мына біздің Қызылорданың ішкі жолы. Қызылордадан шығып Жалағашқа дейін баратын жол. Көп уақытқа дейін бұл жолға көңіл бөлінбеді. Көңіл бөлінбегенде бұның өзінің бір себептері болды. Себебі республикалық маңыздағы жолдан мына Батыс Еуропа, Батыс Қытай салынғаннан кейін бұл облыстық маңыздағы жол болып қалды. Соған байланысты бір балансыдан екінші балансыға көшкен уақытта қаржылардың осындай кідіріп қалатындығы ол белгілі. Жалпы облыс аумағында автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 3397 шақырымды құрайды. Оның 1016 шақырымы республикалық маңызда, 2381 шақырымы облыстық және аудандық маңызы бар жолдар. Айгерім Әлиева, Рамазан Жүсіпбек, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.